Армысыздар, құрметті көрермен. Асыл арна эфирінде ел мен елші бағдарламасы. Бұл ел әлемдегі дамыған ауыл шаруашылығы мен мұнай өнімдері, қазба байлықтарға өте бай елдердің қатарында. Тіпті бұл елдің климаты да Қазақстанмен аса ұқсас. Біз бүгін Канада елінің елшісімен сұхбаттасамыз. Қазақстан мен Канада арасындағы дипломатиялық қатынастар 1992 жылдан бері орнай бастады. Канада жан-жақты дамыған, кең жазықтары мен сұлу табиғаты мен әлем халқын таңдандыра білген алпауыт мемлекеттердің бірі. Жер көлемі жөнінен әлемде екінші орында. Оның жағалау сызықтарының ұзындығын ешбір елмен салыстыра алмайсыз. Батысында Тынық мұхиты, шығысында Атлант мұхиты, солтүстікте солтүстік мұзды мұхит қоршап жатыр. Планетамыздағы судың 1/4 бөлігі Канада аумағына тиесілі. Біріккен ұлттар ұйымының шешімі бойынша Канада соңғы 5 жылда 4 рет өмір сүруге лайықты ел деген атаққа ие болған. Канада қазба байлықтарды игеру жөнінен алдыңғы орында тұр. Мұнда табиғи газ, никель, алюминий, цинк, мырыш және алтын өндіріледі. Қазіргі уақытта канадалық жоғары оқу орындарында болашақ бағдарламасы бойынша 200-ге тарта қазақстандық студенттер білім алып жатыр. Оңтүстік Альберта институты мен Атырау қалалық мұнай-газ саласындағы өңіраралық кәсіби даярлау және қайта даярлау орталығы арасында, сондай-ақ Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық университеті арасында тығыз ынтымақтастық орнаған. Қазақстан ТМД елдері орталық және шығыс Еуропа елдері арасында Канаданың басты сауда әріптесі. Ал Канада екі Америка елдері ішіндегі Қазақстанның басты сауда әріптесі болып табылады. Екі елдің парламентінде елдер арасындағы парламентаралық қатынастар мен екі жақты ынтымақтастықты кеңейту мақсатында достық топтары жұмыс атқарады. Саламатсыз бе? Ассаламу алейкум, елші мырза. Асыл арна телеарнасына сұхбат беруге келіскеніңізге көптен көп рахмет. Пожалуйста. Қазақстанның табиғаты мен Канаданың табиғаты өте бір-біріне жуық, өте бір-біріне жақын. Сол сияқты біздің экономикамыз өте жақын деп санаймын. Біздің мынау қарым-қатынас, екі елдің арасындағы қарым-қатынасты қалай бағалайсыз? Канада мен Қазақстанның қарым-қатынасына қандай баға берсеңіз, соны айтып кетсеңіз. Соңғы 25 жыл ішінде Қазақстан мен Канада арасындағы байланыс айтарлықтай жақсара түсті. Оның ішінде ауыл шаруашылығы мен табиғи ресурстар бағытын ерекше атап өтуге болады. Дұрыс айтасыз, елші мырза. Біздің елде мұнай көп, сіздің елде де мұнай көп. Біздің мынау жерден шығатын өнімдер көп, соны біз сатамыз. Сол жағынан, мұнай жағынан бағаны, мұнайдың бағасы түскен қазір уақытта. Соны қазір қалай мұнайды өнімдіріп, соны қалай дамытып жатыр екен, соны айтып кетсеңіз, сол Канаданың тәжірибесін. Сіз дұрыс айтасыз. Екі мемлекетте мұнай мен газ қорына бай. Мұнай қоры жөнінен Канада үшінші орында. Алайда әлемдік мұнай нарығындағы бағаның бірде көтеріліп, бірде құлдырауы біздің экономика үшін соққы болып келгені рас. Уақыттың өтуімен мұның да шешімін таптық. Бүгінде біздің табиғи ресурстардан түсетін пайда экономикамыздың 12% ғана қамтиды. Ал мұнайдың үлес салмағы небәрі 6%. Сіздің ел өте дамыған, өйткені 81% халықтың қалада тұрады. Ауыл шаруашылығында 19% тұрады деп айтуға болады. Біздің елде 45% халық ауылда тұрады. Сол сияқты былай қарағанда, мынау ауыл шаруашылығының жағдайы, табиғатты салыстырсақ, сізде де жаздыгүні ыстық, қысты күні біздегіндей 30-35 градусқа дейін суықтар. Біздің табиғатымыз мынау бидай өсіру жағынан бізге өте мынау жақын келеді. Сол ауыл шаруашылығы Канадада қалай дамыған екен? You're absolutely right. Сізбен келісемін. Канадада ауыл шаруашылығы қарқынды дамыған. Мен өзім елдің орталық бөлігінде өстім.
Ол жердің табиғаты Қазақстанға ұқсас келеді. Кіші фермалар кетіп, орнына ауыл шаруашылығымен айналысатын үлкен корпорациялар келді. Бастапқыда тек бидай егетінбіз. Технологияның дамуына орай басқа да өнім түрлеріне басымдық бере бастадық. Совет одағында болғанда біз Канададан мынау жерді қорғайтын технологияны үйренгенбіз. Қазір сондай жерді қорғайтын технологиялар Канадада бар ма екен? Біз бұрын мынау пласкарездер, сейілкалардың біраз түрлерін сол Канададан алдық. Сондай технологиялар бидай өсіретін қазіргі уақытта қандай екен? Бидайдың қанша пайызын экспортқа жібереді екен? Америкада Монтана штатының ауыл шаруашылығындағы кісілер 80% экспортқа жібереді екен. Канадада қанша экспортқа жібереді екен сол бидайдың? Канадада жасалған кейбір техникалар Қазақстанда жиналады. Біз сан жылғы тәжірибеге негізделген жеміс берген түрлі дән мен дәнектерді Қазақстанға алып келіп, осында да өсіргіміз келеді. Бүгінде жерден алатын байлығымыздың 80% экспорттаймыз. Сіздің елде ауыл шаруашылығы өте дамыған. Бізде осы Астананың қасында Родина деген мекеме бар. Сауыр Иван Адамович деген кәсіпкер сізден 3000 қашар сатып алды. 10000 литр жылына сүт алуға болады. Сондай өте асыл пародалар бар. Бірақ ол арман қарай алу керек па, керек емес па, соны қалай ойлайсыз? Yeah, absolutely. I think one of the advantages that Бүгінде Қазақстанға Канаданың етті әрі сүтті ірі қара малдары импортталуда. Сіздің еліңіздің табиғаты бізге ұқсас болған соң, жерсініп кететініне сенімім мол. Әрі біз Канада мен Қазақстанның ірі қараларын будандастыру процесін сәтті өткіздік. Шығыс Қазақстан облысындағы бір фермада осындай әдіспен пайда болған сиырлар күнделікті 10 литрдің орнына 30 литр сүт бере бастаған. Демек, нәтиже де жоқ емес. Канаданың экономикасы өте биік деңгейде дамыған. Біз соған жақындауымыз керек. Қай салаларда біздің кәсіпкерлер сіздермен қарым-қатынасы даму керек, қандай салаларда жұмыс істеу керек, соны айтып кетсеңіз. Біз ауыл шаруашылығы саласындағы қарым-қатынасымызды жаңа деңгейге шығаруымыз керек. Канадалық кәсіпкерлер мұнай-газ қорын игеруге жәрдем беруі керек. Ауыл шаруашылығында өнім өндіру ісін жолға қою керек. Канада ет, бидай әрі теңіз өнімдерін экспорттап келеді. Әрекет жасаса, сіздер де сондай деңгейге жетесіздер. Канаданың бір ерекше жерлері бар. Білім және ғылым министрлігі жоқ, сіздерде әрбір провинцияның өз басшысы бар. Сіздің елге көп нелер барады, студенттер барады оқуға. Сіздердің дипломдарының сапасы өте биік. Барлығы студенттер Америкада оқысы келеді, Канадада оқысы келеді. Неге солай екен? It's an interesting situation in Canada, of course. Біздегі жоғары оқу орындарына түсу үшін міндетті түрде емтихан тапсыру шарт емес. Нақтырақ айтқанда, бізде оңтайландырылған. Әрі бізде туризм жоғары деңгейде дамыған. Туризм комитеті шет мемлекеттермен қоян-қолтық жұмыс істейді. Америкалықтар үшін Канада туризмі жақын, ыңғайлы әрі арзан. Сол себептен келушілердің саны да көп. Құрметті елші мырза, біз былтыр тәуелсіздігіміздің 25 жылын тойладық. Канада биыл өздерінің 150 жылдығын тойлайды. Соны қалай өткізеді екен? Сол қандай мереке? Сол туралы айтып кетсеңіз. This is a really, really big year in our relationship. 2017 жыл екі ел үшін ерекше. Екі елдің тағы бір ұқсастығы хоккейге деген махаббаты. Биыл Астана мен өзге де өңірлерде Канада мен Қазақстанның жастар құрамалары өзара бақ сынасып, тәжірибе алмасты. Мамыр айында да іс-шара өткізу жоспарда бар. Канада қысқы спорт түрлеріне басымдық береді. Кез келген аулада коньки теуіп, мұзда сырғанауға жағдай жасалған. Құрметті елші мырза, сіздің елдің табиғаты өте жақсы, бірақ бізге сіздерде туристер келмейді. Сізде ай сайын 350 мың турист келеді екен. Сол жағынан саясатты қалай жасайсыздар? Туристерді келтіру үшін
қандай жағдай жасау керек? Yeah, I think well for Canada a lot of it has been positive market. Туризмнің біздің ел үшін жағымды тұстары өте көп. Бұл сала елдің экономикасында да маңызды рөл ойнайды. Канадада көптен бері шет елдерде өзінің бөлімшелері бар Канада туристік комитеті жұмыс істеп келеді. Және сол жерлерде біздің елдің туризмінің алға басуына ықпал жасайды. Сонымен бірге дәл осы комитет басқа елдердің де туристік компанияларымен серіктестік орнасқан. Өздеріңізге белгілі біздің ел түрлі рейтингтер бойынша өзін өмір сүруге ең лайықты, ең таза экологиялық елдердің көшбасшысы ретінде көрсете білген. Әрі осындай факторларды біз туризм үшін оңтайлы пайдалана алдық. Біздегі туризмнің тағы бір ұтымды тұсы Канада долларының ақш долларына қарағанда төмендігі. Сондықтан да америкалықтар үшін Канадаға саяхат жасау әлдеқайда арзан шығады. Who find that it's quite cheap to travel in Canada. Құрметті елші мырза, мына спорт саласында бала кезімнен білемін, Канада мен Совет үкіметінің хоккейшілері ойнағанда телевизордың қасынан кетпейтінмін де, Канаданың мықты-мықты хоккейшілері барлығы балалардың аузында болатында сол хоккей жағынан басқа не спорт жағынан қалай дамытуға болады, соны айтып кетсеңіз. Yeah, you know, we have Canada and Kazakhstan have distinct advantages. Шынымен де, біздің екі елдің де қысқы ойындарға келгенде өзіндік ерекшеліктері мен артықшылықтары бар. Себебі, біздерде ұзаққа созылатын қыстар болып тұрады. Сондықтан да, екі елдің де тұрғындары далада өтетін ойындар мен додаларға ерекше ықылас танытады. Және дәл осы сала біздің қарым-қатынасымызды одан әрі нығайта түсуге көп септігін тигізеді. 1972 жылы Канада мен Кеңес одағының арасында өткен супер жарыстарды бәріміз білеміз. Қазақстандық тұрғындардың хоккейге қызығушылығы мен махаббатына тәнті болдым. Құрметті елші мырза, бұл дүниежүзілік экспо көрмесі өтеді. Сол экспоға Канада қатынаса ма, қатынаспай ма, соны айтып кетсеңіз, сосын біздің сол дайындығымызды қалай бағалайсыз? Yeah, I think everybody's Қазақстанда экспосында алып көрме өтетінінен хабардармыз. Бұл елдің мәртебесін көтеретін айтулы шара. Біздің компания экспо кезінде атом электр станциясының технологиясын паш ететін ерекше дүниені көрерменнің назарына ұсынады. Құрметті елші мырза, өзіңіз сымбатты мынау спортпен шұғылданатын азамат сияқтысыз. Бос уақытыңызды қалай өткізесіңіз Астанада? Қай жерлерде болдыңыз? Осы дипломатия саласына қалай келдіңіз? Сол жақты айтып кетсеңіз. Well, you know, I have to tell you that мен салауатты өмір салтын ұстанғым келеді. Канадада хоккей ойнау мүмкін болмады. Ал Қазақстанда аптасына 3 рет жаттығуға барып тұрамын. Әсерімді сөзбен жеткізу мүмкін емес. Көп деген достар таптым. Басында өзімді спорт саласынан көрбедім. Есейген соң білім алған ортама байланысты дипломатия бағытын жөндеп таптым. I knew I wanted to be a diplomat. Құрметті елші мырза, өте маңызды сұхбат бергеніңізге, сізге көптен-көп рахмет айтамын. Біз Канада туралы, Қазақстан туралы пікіріңізді біліп, Канада қалай дамығанын көп айттыңыз. Жұмысыңыз жемісті болсын, ғұмырыңыз ұзақ болсын. Көптен көп рахмет. Рахмет.